Жыл басында президент еліміздегі зейнетақы жүйесін реформалауға қатысты үкіметке нақты тапсырмалар берді. Осы орайда елбасы қазіргі жұмыс жасап жатқан жеке зейнетақы қорларының қызметіне көңілі толмайтындығын білдіріп, олардың бәрін бір салаға біріктіру керектігінде бас айтқан болатын. Елбасының бұл сөзден соң қазіргі зейнетақы жүйесінің жұмысына көңілі толмайтындарында қатары көбейді. Ал үкімет мүшелері болса, бірыңғай зейнетақы қорын құру мәселесін шұғыл қолға ала бастады. Мамандардың мәлімдеуінше, қазіргі жеке зейнетақы жинақтаушы қорларының қызметінде көптеген кемшіліктер бар. Осы қорлардың жұмысындағы негізгі кемшіліктер, бұл яғни біріншіден зейнетақы жүйесіне жаңа қатысушыларды тартудың орнына өздерінің бәсекелестерінің салымшыларын қызықтырып, өз қорына тарту болып табылады. Сонымен қатар есеп жүйесінің қате жүргізілуінде, яғни зейнеткерлік жасқа толған, сонымен қатар шетелге көшкен және қайтыс болған салымшыларды есепке алынған жағдайларда кездесіп отырды. Сонымен қатар зейнетақы активтерін инвестициялау және оларды басқару коммерциялық қорлармен мейлінше таза және тиімді жүргізілмейді. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорын құру бірінші кезекте салымшылардың бірыңғай есебін қамтамасыз етеді. Мамандардың мәлімдеуінше, жаңа қордың құрылтайшысы мен акционері Қазақстан Республикасының үкіметі болады. Зейнетақы активтерін инвестициялау мен басқаруды ұлттық банк жүзеге асырады. Ал бірыңғай қордың қызметін елбасы жанынан құрылған арнайы кеңес қадағалап, ең бастысы азаматтардың салымына мемлекет кепіл болмақ. Көпшіліктің көңілінен шығатында осы соңғысы. Өйткені жалпақ жұртты қорды кімнің басқарған емес, жылдар бойы жинаған жинақтарын жоғалып кетпеуі толғандырады. Ну а сейчас тяжело, молодые работу не находят. Егер жинаған салымдарымыз жоғалып кетпесе, әрине мен бірыңғай зейнетақы жүйесін қолдаймын, бірақ қайдан, өз басым сенбеймін. Бәрін қосқан, бәрін не істеген дұрыс деп есептеймін, конечно. Бірыңғай зейнетақы жүйесі меніңше дұрыс. Ол бір жағынан бір орталықтан тексеріліп, сол бақылауға алынады деп ойлаймын. Я бы сказала, что я отрицательно отношусь к этому. Мен қарсымын бірыңғай зейнетақы жүйесіне тәуелсіздік алғанымызға көп болған жоқ, алайда елімізде көптеген реформалар бар, алайда олардың біреуде халыққа нақты қызмет атқарып жатқан жоқ. Зейнетақы жүйесін жаңартудың тағы бір бағыты ол әйелдердің зейнетке шығу жасын 63-ке дейін ұлғайту мәселесі. Әйелдердің зейнет жасын өсіруді елімізде ең алғаш рет ұлттық банк төрағасы Григорий Марченко көтерген болатын. Бас банкердің берген мәліметінше, соңғы кездері Қазақстанның экономикалық және демографиялық жағдайы жақсарып, соған сәйкес еліміздің нәзік жанды тұрғындарда жылдан жылға жасарып келеді. Дегенмен бұл мәселеге келгенде мамандардың пікірі әртүрлі. Өзімнің ойым бұл жаңағы альтернативный бір жоба болу керек. Неге десеңіз, қазіргі кезде мына психологиялық жағынан әйелдер өте дайын емес деп ойлаймын. Жаңағы 63 жастан пенсияға шығу. Бұны немесе 50 жасынан, қазіргі әйелдер, 50 жастағы әйелдер пенсияға сол 63-тен шықса, ол бір 10-15 жылдың арасында жаңағы психология жағынан өздері дайындалады. Ал қазіргі бір 2 жыл, 3 жыл қалғанда ол өте қиын деп ойлаймыз. Мамандардың айтуынша, әйелдердің зейнеткерлік жасын ұлғайтуға қатысты мәселеде басқа елдердің тәжірибесі мен халықтың көпшілік пікірі барынша ескерілетін болады. Ақтөбенің атқарушы билігі де қазір осы тұрғыда тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын бастап кетті. Алайда ақтөбеліктердің көпшілігі бұл өзгерістерді қолдамайды. Вот это тяжело. Мен қарсымын әйелдердің зейнеткерлік жасын ұзартуға. Қазір жастардың өзі жұмыс таба алмай жүр. Үлкейген шақта кім қызметке алсын? Жоқ, ол дұрыс емес. 63-ке дейін созған дұрыс емес негізі әйел адамдарға. Онсыз да былай қиын. Оларды енді бұрынғыдай қылу керек қой. Бірақ мына 63-ке дейін ер адамды да, әйел адамды да дұрыс деп есептеймін. Дұрыс емес оны көбейту зейнетақы жасын. Неге десеңіз, ауылдық жерлерде әйел адамдардың жұмысы өте ауыр. Олар осы 63 жасқа жетем дегенше де қартайып бітеді енді былайша айтқанда. Сондықтан әлде де қарау керек сияқты бұны. Пенсионный возраст, вы знаете, для некоторых это нормально. Әйелдердің зейнеткерлік жасын 63-ке дейін созу біреулерге қолайлы болып тұрған шығар. Алайда мен өз басым бұл өзгерісті қолдамаймын. Менімше үкімет бұл мәселені әлде дұрыстап қарау керек. Дегенмен кеше әйелдердің зейнетке шығу жасын ұлғайту туралы заң үкіметте мақұлданып, құжат парламенттің қарауына жіберілді. Аталмыш құжатқа сәйкес енді әйелдердің зейнетке шығу жасы 10 жыл ішінде біртіндеп ұлғайтылатын болады. Нақтырақ айтсақ, әр жыл сайын жарты жылға өсіп отырады. Ендігі шешім халық қалауларында. Қуанышбек Серікжан, Жасұлан Жұбай, Тәулік.